Менің түсіндіретін тақырыпым периодты ондық бөлшектер. Периодты ондық, период деген нәрсе не негізі? Қайта-қайта қайталанып отыратын жағдайлар мысалға. Периодически болып отырады деп айтамыз ғой, бізде жыл мезгілдер ауысып отырады, айлар ауысып отырады, е? Қандай да бір период бар ауысып отыратын. Енді қараймыз. Мысалы, егер біз калькулятормен просто алып, бірді үшке бөлетін болсақ. Бірді үшке бөлетін болсақ, бізде үштен бір деген сөз, арқарай қысқармайтын бөлшек қоя, осы калькулятормен бөліп көретін болсақ, нөл дейді, үш, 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 ар жағында үштер шексіз көп қайтылана береді, мынандай осындай сан шығады. Егер екіні үшке бөліп көретін болса, екіні үшке бөліп көретін болса, нөл дейді, алты, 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 алты болып кете береді, ең соңында жеті болуы мүмкін, бірақ бұл жерде не үшін жеті болған, мен қазір түсіндіремін. Енді қараймыз, өзімізде соны тексеріп көрейік, бірді үшке бөліп, енді қандай бөлшектер периодты болатын, болмайтын, қазір барлығын түсіндіремін. Мысалы, бірді үшке бөлетін болсақ, бір үшке бөлуге жетпейді ғой, сондықтан ішінде нөл бүтін бөлігі бар. Енді мына жерде бірден кейін бір бүтін нөл деген сөз. Сонда бізде онды егер үшке бөлетін болсақ, бір бүтін нөл, онды үшке бөлетін болсақ, оның ішінде үш рет бар, үш жердегі үшіміз тоғыз болады да, сонда оннан тоғызы бір. Тағы да нөл береміз, онды үшке бөлтек тағы да үш болады, үш жердегі үшіміз тоғыз, бір, тағы да нөл болады, тағы да нөл береміз, тағы да үш болады. Демек шексіз осындай кете береді. Енді осындай шексіз қайталана беретіндерді біз оны период қылып жазамыз. Период қылып жазатын болсақ, мысалы, үштен бір дегеніміз нөл бүтін былай үш болады. Демек, біз бұны қалай оқимыз? Нөл бүтін периодта үш деп оқимыз. Егер бізде былай болатын болса, екі бүтін үш және мына бір, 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 бір қайталана беретін болса, онда біз бұны былай жазамыз. Екі бүтін оннан үш, қайталанып жатқан үш емес тек қана бір ғой, екі бүтін оннан үш периодта бір деп жазамыз. Егер бізде былай болса, төрт бүтін елу бір, мына жақта жеті, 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 жеті қайталана беретін болса, көп нүкте қойып қойым, бұны қалай жазамыз? Төрт бүтін елу бірдің өзін жазамыз да, мына жерде периодта жеті болады. Егер мынандай болса, екі бүтін алты, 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 алты осы сан қайталана берсе, екі бүтін периодта алты дейміз. Енді қараймыз, мынандай да жағдай болады, үш бүтін нөл дейді де, одан кейін периодта бес, бес, бес қайталана беруі мүмкін, үш бүтін нөл периодта бес. Енді қараймыз, оқығанда қалай, екі бүтін оннан үш периодта бір, төрт бүтін жүзден елу бір периодта жеті, екі бүтін периодта алты бірден. Енді қараймыз, периодтың ішіндегі, егер мына үтірмен периодтың ортасында сан жоқ болса, мысалы мына жағдай, иә, үтірмен периодтың ортасында сан жоқ қой, үтірмен периодтың ортасында сан жоқ, бұлар таза периодты ондық бөлшектер деп аталады, таза периодты. Ал мына үтірмен периодтың ортасында сан бар, үш бар, елу бір бар, нөл бар, бұлар демек бізде болады аралас периодты ондық бөлшектер. Мынау таза период, таза период тек қана периодтан тұратын сандар, таза период, енді мыналар аралас период болады. Енді қандай бөлшектер периодты бөлшек болады, қандай бөлшектер периодсыз кәдімгі ондық бөлшек болады, соны қарастырайық. Енді кез келген санды периодпен жаза беруге болады. Мысалға, егер 2, 3, 17, 4 деген натурал сандар, иә, бұл 2 дегеніміз не? 2 бүтін, бір жақтан 0 деген сөз ғой, демек 2 бүтін периодта 0 деп жазсақ болады. Үшті де тура сондай, үш бүтін периодта нөл, төртті де тура сондай, төрт бүтін периодта нөл, он жеті, он жеті бүтін периодта, тек қана периодында бұлардың нөлге тең. Демек, кез келген санды осылай периодпен жазуға болады екен. Енді қараймыз, негізі қандай бізде ондық бөлшек түрінде жазу үшін бөлшектің бөлімінде он болу керек, бөлшектің бөлімінде жүз болу керек, бірге және нөлмен аяқталатын сандар мың, он мың сол сияқты кете береді. Мына жерде нөл бүтін оннан бір дейміз, нөл бүтін жүзден бір дейміз, нөл бүтін мыңнан бір дейміз. Енді мына бөлшектің бөлімінде он дегеніміз не? Ол екі көбейтілген бес. Жүз дегеніміз не? Бұл төрт көбейтілген жиырма бес қой, ал төрт дегеніміз екінің квадраты, бұл 5-тің квадраты. Ал 1000 дегеніміз не? Бұл 8 көбейтілген 125. Ал 8 дегеніміз бұл 2-нің 3 дәрежесі, 5-тің 3 дәрежесі. Демек, қараймыз, ондық бөлшек түрінде жазу үшін, периодсыз ондық бөлшек түрінде жазу үшін, кәдімгі өзіміз білетін 5-ші сыныпта ондық бөлшек, бөлшектің бөлімінде 10, 100, 1000 деген сандар болу керек. Ол дегеніміз,
2 және 5, 2-нің квадраты 5-тің квадраты. Демек, ондық бөлшек түрінде жазу үшін бөлшектің бөлімінде тек қана 2-мен және 5-пен жіктелген сан болу керек. Ал егер жіктелуінде, жіктелу дегеніміз, мысалға, егер біз 15-ті жазатын болсақ, бұл 3 көбейтілген 5. Жіктелуінде, міне, 2-мен 5-тен өзге, 2-мен 5-тен өзге бар ма көбейткіш? Міне, бар ғой, 3, е? Осындай көбейткіш болса, бұл сандар бірден бізде міндетті түрде периодты бөлшекке айналады. А басқа жағдайда оларды кәдімгі периодтызық жаза беруге болады. Мысалы қарастырайық, мысал қарастырайық. Айталық 20-дан 7, 5-тен 3, минус 8-ден 1 болсын. 20-дан 7-ні алымында бөлімінде 5-ке көбейтсем, бөлшектің бөлімі қанша болады? 100-ге келеді ғой, 100-ден 35, сонда мен бұны жазамын 0,100-ден 35. Алымында бөлімінде 2-ке көбейтетін болсам, қанша болады? 10-нан 6, демек 0,10-нан 6. Алымында бөлімінде 125-ке көбейтсем, жай бөлшектің негізгі қасиеті бойынша екеуін бірдей санға көбейтіп жатырым, сонда болады 1000-нан 125. Міне, алымын, ой, бөлшектердің бөлімін 100-ге, 10-ға, 1000-ға келтіре алады екеміз. Минус 0,1000-нан 125. Ал болады кейде келтіре алмайтын жағдайлар. Мысалы, ол қандай жағдайлар? Егер бізде, мен өшіріп тастаймын да, бөлшектің бөлімінде, жіктелуінде, айталық, мысалы, 15-тен 1, иә? На жерде 6-дан 1 деген сияқты, 7-ден 1 міне. Жіктелуінде, 15-тің жіктелуінде ол не болады? 3 көбейтілген 5 қоя, міне, 2 мен 5-тен өзге басқа көбейткіш бар. 6 дегеніміз қанша болады? 2 мен 5-тен өзге басқа көбейткіш бар. 7 дегеніміз ол просто 7, иә? Сонда бұларды таза периодпен, бұларды период сіз қолып жазы, периодты ондық бөлшек болады бұлар. Ал жаңағы біздің жазған 20, 20 дегеніміз ол не? Ол 4 көбейтілген 5 қой, ол 2-нің 2 дәрежесі көбейтілген 5. Демек, міне, тек қана 2 мен 5 қана болып тұр бұл жерде. Сондықтан бөлшектің бөлімінде 20 болса, біз оны периодсыз қылып кәдімгідей жазуға болады. Енді қарастырамыз, ары қарай мысалдар қарастыратын болсақ. Мысалы, 7 бөлінген 15, 5 бөлінген 12. 7 бөлінген 15, 5 бөлінген 12. Міне, 15-ті жіктесек 3-пен 5 қоя, ал 12-ні жіктесек 3-пен 4. 4 дегеніміз 2-нің 2 дәрежесі. 2-ден өзге болып тұр ғой мына жерде, басқа сан 3 болып тұр. Значит, бұны тек қана периодты ондық бөлшек қылып жазамыз. Енді 7-ні 15-ке бөлемін. 7-нің ішінде қанша? 7,0. Өйткені бүтін бөлік жоқ, жетпейді. 0 болады, мына жерде 7. Енді 0 түскен кезде бізде үтір қайырамыз. 70-ті 15-ке бөлетін болсақ 4, 4-ті 60, 15-ке көбейтсек 60, мынада 10 болады, 0. Енді 6. 6 жерде 15-іміз 90, азайтқан кезде 0, неге мына жерде 6. Тағы да 90, 10 болады да, мына жерге 0 береміз, тағы да 6. Осылай шексіз қайталанып кете береді міне. Шексіз қайталанып, қазір тағы да 90 дейміз да, азайтқан кезде 10, тағы да 0 береміз. Сонда не болып тұр? Қайталанып тұрған сан 46 емес, тек қана міне 6-ның өзі ғана қайталанып тұр. Кейде болады, периодта 2 сан бірдей қайталанады. Сонда 0,10-нан 4, периодта 6. Егер біз бұны толық жазатын болсақ, былай 0,10-нан 46, 6, 6, 6 болып қайталанып жатыр ғой. 0,10-нан 4, периодта 6. Ал кейде нандай болады. 0,46, 46, 46, 46, 2 сан қайталанады міне көп нүкте. Сонда бұл 0, периодта 46. Ал кейде болады, 3 сан бірдей қайталанады. 0,10-нан 2, сосын мына жерде 137, 137, міне 137, 137, 137 болып қайталанып жатыр көп нүкте. Сонда бұл 0,10-нан 2, периодта 137, міне осылай болады. Сондықтан периодта 1 сан, 2 сан, 3 сан бола береді. Ал енді 5-ті 12-ке бөлетін болсам, 5-ті 12-ке бөлетін болсам, 5-ті ішінде 12 0 рет бар. 5, міне 5 теңге, мына жақта 5 бүтін 0, 0 түскенде өтір қайырамыз. 12 4 рет бар, 50-дің ішінде 48, мына жерде 2 болады. Одан кейін 2 0 береміз, 41, мына жерде 12 8. Азайтқан кезде 0 береміз, 80 ішінде 6 рет бар. 72, тағы да 80. Міне 80-80 енді қайталана береді да, 6-6 бола береді. Сонда қалай болып тұр? 0-41, одан кейін 6-6. 0,41, мына жерде 6-6-6 кете береді. Сонда қайталанатын не болып тұр? 0,141, периодта 6 деп оқылады.
қараймыз. Мына екеуі де таза период емес, жаңа айттық. Үтір мен периодтың ортасы сан болмаса, таза период. Үтір мен периодтың ортасы сан болса, бұл аралас периодқа жатады. Мына жерде енді бұл аралас период. Енді ары қарай осы тақырыпқа қазір есептер шығарамыз.